Arma көрермен, Атамекен бизнес арнасы эфирде сұхбат. Сіздермен бірге мен Ернар Тайжан. Бүгінгі эфиріміздің қонағы наурызтанушы, мәдениеттанушы Серік Ерғали ағамыз. Серік аға, қош келдіңіз. Қош көрдік. Ең әуелі өзіңізге осылайша уақыт тауып сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Бастысы мына ұлыстың ұлы мерекесімен сізді шын жүректен құттықтаймыз. Иә, келіп жатқан жаңа жыл құтты болсын. Барыс жылы енді кіріп жатыр. 14-нен бастап кіреді. Қазақтың танымында солай. Серік аға, мынау Наурыз мейрамын бүгінгі таңда шыны керек әр өңір түрліше мерекелеп жатады. Енді Наурыз дегенде қандай да бір біркелкі, бірегей бұқаралық сипаттама әлі де қалыптасқан жоқ. Бірі 14 күні батыс өңір амал мерекесі дейді, жаңа 22-сі, одан бөлек сәуірде де қарсылап жататын қазақтың өңірлері бар. Осыған қатысты пікіріңіз қандай? Жалпы бұл Наурыз мерекесінің ұлттық мереке ғой, мемлекеттік мереке ғой бұл. Мемлекеттік 8 мереке бар ма? Соның біреуі. Бұның бұлай ала-құла болуының өзі идеология саласында, руханиятта, мәдениетте мемлекеттік сипат жоқ, мемлекеттік тарапынан басқару жоқ деген сөз. Осыған қатысты жауап беретін министрлікті болса, солар жауап бермей, жауапсыз қарап отыр деген сөз. Сондықтан халық әркім өзінде не қалды, солай кетіп қалып отыр. Бұл неге бұлай болды? 88 жылы Колбин кетпей тұрғанда, үшінші хатшы болған идеология саласындағы Өзбекәлі Жәнібеков ағамыз бастап, оның Мұхтар Шаханов бар, Мардан Байділдаев бар, Рахманқұл Бердібаев, сол кездегі элита біздің солар қоштап, Наурызды кіргізді. Сол кезде, мына кеңес одағы кезінде этнологиялық, этнографиялық, болмыстық жағынан әбден қысылған қазақ халқы Наурызды сылтау қылып, себеп қылып, бүкіл этнографиясын, бүкіл этнологиялық сипатын, болмысын бәрін көшеге шығарды, осы мейрамға берді да, ол сол кезде жарасатын. Содан кейін бұл бертін келе 30 жыл бойы енді қазір этнографиялық еске алу болып кетті. Мереке емес, этнографиялық еске алу күні болып кетті. Ішіп жеу, жаңағыдай, тұсау кесу, келінің бетін ашу, бұл деген Наурызсыз да болатын шаруалар ғой. Басқа ештеңе таба алмай қалды. Енді 14-не неге, мысалға батыс өлкесі дейтін болсаңыз, ресми түрде 20-шы жылы Түркістан Республикасының халық комиссары болған Тұрар Ырысқұлов атамыз өзінің қаулысымен 21-ші, 22-ші Наурызды Наурыз мейрамы деп, мерекесі деп бекіткен екен. 6 жылдан кейін 26 жылы тыйым салады. Себебі бұл Наурыздың әр жағында бұл бүкіл түркі халықтарын біріктірейін деп тұр. Үлкен идеология айналып кететінін жақсы біліп, оны тыйым салып тастайды. Содан 88 жылға дейін ресми түрде мерекеленбейді, бірақ халық бұны тастаған жоқ. Халық болғанда әсіресе батыс өлкесі бұны 14-ті қалай болды, бұл әуелден 14-іне басталған, соны жылда 14-іне, 13-іне бастап мерекелеп келді. Бірақ Наурыз деген сөзді айтпаған. Себебі тыйым салынды. Сөйтетті ол амал дейді, көрісу дейді, көрісу айты дейді. Әйте ойынан не келеді соны айтады, бірақ Наурыздың мазмұнын істеп келді. Бар мәселе осында. Енді мемлекет болғаннан кейін орнына қоюымыз керек еді. Қойғанда енді 21-і, 22-сі, 23-і 3 күн демалыс қылдық. Біздің мемлекет сол демалыс қылуға шебер, бірақ болмысына, мазмұнына көңіл бөлмеді. Былтыр 5-ші қаңтарда президент Тоқаевтың мақаласы шықты. Тәуелсіздікке байланысты. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында. Сонда Наурызды дұрыстап тұжырымдамасы жасайық деп бастама көтерді ол кісі. Енді ғалымдарға тастады ғой, министрлігіне айтқаны, құлаққа қағыс қылғаны. Содан менде дайын тұрған жаңағы не? Тұжырымдама дайын тұр. Айттым, биыл 13 жыл болды саған, бір мүшел болды. Содан кейін оны бардымда ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің жанында Аида Балаева ханым басқарған былтыр. Сонда рухани жаңғыру орталық деген орталық болды. Сол орталыққа бардым, Жанар Боқанова деген ханым сол орталықты басқарады екен. Сөйттім да, бердім, мынаны екеуміз, міне, менде дайын. Сіздің орталықтың астынан ұсынайық, мемлекеттің шаруасы ғой. Дедім, жарайды деп, жаңа қайтадан сол жерде екі күн отырып екеуміз, шенділердің тілінде, мемлекеттің тілінде қайтадан жазып, тұжырымдама қылып, рухани жаңғырудың белгісін басып, ұсындық. Бірақ оны мәдениет министрлігі болған тағы бір ханым, Ақтоты Райымқұлова деген, менің идеямды бұрмалап, енді ол кісі емес шығар,
ол қайдан десем, жаңағы рухани жаңғыру орталығында тағы бір журналист бар екен, бір жігіт, өзің сияқты жас жігіт. Этнографияға қатысы жоқ, тарихқа қатысы жоқ. Сол алыпты да жаңағы менікі 9 күндік фестиваль болса, 10 күндік жақсылап тұрып, 10 күндік 14-і мен 23-інің арасында жаңағы нетіп шығыпты. Әр күнге ат беріп, мен құсап, менің атымды бұрмалап, соның бәрін бұлықтырып қойған. Сосын біз соның бәрін сынап, мынау дұрыс емес, масқара, мазақтау мынау. Бұл түсірілімдеме емес. Өмірі түсірілімдеме жазып көрмеген адам, өмірі магистрлік қорғамаған адам, докторлық қорғамаған адам, кандидаттық болмаған адам. Сондай адамды алып жаңағы мәдениет министрлігі өзінің сайтына жаңағы нәрсені іліп қойған ғой. Сосын бүкіл мәдениет басқармалары ойбай, керемет, 10 күндік мынандай болайматырмыз деп жаңағын алып тарата бастаған. Мен сынағаннан кейін 2 күннен кейін алып тастады сайтты. Тұжырымдама негізінде сонда не жатыр? Сіздегі, сіз бастаған. Мендегі тұжырымдама деген ғылыми туынды ретінде патент алынды. Онда Наурыздың бастан аяқ оның бүкіл болмысын, тарихын, бүкіл материалдарды жинап, соны жүйелеп, орын-орнына қойып, сығып, ақырында азаматтық мерекенің болмысын жасайтындай тұжырымдама болды. Қазір этнографиялық мереке. Ал жалпы мемлекетке тек қана қазақ емессіз ғой. Наурыздан басқа да этнографиялық күндер көп қой бізде. Жазың бар, күзің бар дегендей. Неге Наурызға бәрін тығуымыз керек? Оның бәрін арашалап, Наурыздың бірақ өзінің болмысын, сипатын, мазмұнын, тарихындағы атрибуттарды бәрін қалпына келтіріп, 9 күнге шақтадым. Демек, дәл қазір Наурыз дұрыс тойланбай жатыр ма? Наурыз тойланып жатқан жоқ. Қазір этнографиялық еске алу күні өтіп жатыр. Мереке деген мүлдем басқа. Сондықтан мен мерекенің түсірілімдемесін жасадым. Мерекеге қарапайым азаматтар, әркім өз үйінде, көшеде, демалыс орындарында, мемлекеттік деңгейде де, ресми деңгейде де, бизнестің деңгейінде де, мектептерде де, соның бәріне келетін тұжырымдама кәдімгі жасалды. Ыңғайлы. Және оны жасасақ, онда туристер қаптайды бізге. Мына қызық мерекеде. Өйткені алатын да, салатын да нәрселер көп оны. Сіз Наурыз танушы ретінде, жалпы Наурызды тарихын зерттеумен қай кезден бастап айналыстыңыз? Сол енді 22 жылдай болды ғой. 2000 жылдан бастадым. Сонда Наурызға қатысты не бар, соның бәрін жинай бердім. Демек, сондағы жиналған ақпарат әлі күнге шейін кәдеге жарамай отыр ғой? Жоқ, енді мен соны сығып құжат шығардым ғой, тұжырымдама. Бір кітап шығардым. Бірақ біз оны қолданбай отырмыз. Нау мен ырыс деген бір кітап шығардым. Екінші кітап дайын, толыққан күйінде. Наурыз дайын, тұжырымдама дайын. Оны мемлекеттің мекемесі арқылы, ұлттық рухани жаңғыру арқылы ұсындық. Соны соған іске асыратын мемлекеттің міндетін атқаратын, тікелей міндеті болып табылатын министрлік, мәдениет және спорт министрлігі бекітпей отыр ғой. Өздері жасай алмай отыр. Жасаған дайын нәрсені бекітпей отыр. Болмаса сарапшылар жинай алмай отыр. Ей, мұнда бірдеңе жасайық дей алмай отыр. Онда ол министрлік не керек? Керек па, өзі керек емес па? Оның меніңше керегі жоқ. Мәдениетті соңында жүрген адамдар көп. Соны үйлестіріп отыратын болды онда. Мен таң қаламын да, 30 жыл бойы бір мерекемізді ұлттың келбетін жасай алмай отқасын, қайдағы рухани жаңғыру болады? Қайдағы рухани жаңғыру ұлттық жобасы болады? Басқасын айтпай ақ қойыңыздар. 20 ұлттық жоба бекітілді президент Тоқаевтың қолымен. Ұлттық 21-ші ұлттық жоба былтыр ұлттық рухани жоба жаңғыру жобасы деп бекітілді. Ол рухани жаңғыру жобасы ұлттық жоба не істе бар? Онда соның бірінші жұмысы Наурыз болу керек емес пе? Мен осыған ашынамын. Түсінікті, Серік аға, енді бүгін бізде мерекелік бағдарлама. Шыны керек, жаңа өзіңіз біршама тақырыптарды көтердіңіз. Наурызға қатысты да қаншама мәселелер бар. Идеология тұрғысынан алатын болсақ, тұжырымдама мәселесі бір бөлек. Енді бүгінгі таңда өзіңіз айтыңызшы, жалпы Наурыз сезіліп жатыр ма? Жоқ, енді біздің халқымыз, халықтың көңіл күйінен белгілі ғой енді. Қаңтардан кейін әсіресе біз Наурызды қалай қарсы алу керек? Деген осы мына биылғы Наурызды қаңтардағы жағдайдан кейін әдемілеп жаңа тұжырымдамамен жасап жібергенде жайнап кететін едік та. Сонда ұмытатын еді халық. Халық пен билік бірігіп кететін еді та. Қарапайым нәрсе. Мен өзім идеологпын, саясаттанушымын. 90-шы жылдары мен Азат қозғалысының негізін қалаған адамдардың бірімін. Қаншама ұсындық, қайда жібердік, ешқандай тым тырыс. Өздерімен өздері, халық өзімен өзі қалып отыр. Сіз өзіңіз Наурызды қалай қарсы аласыз? Наурызды мен өзім жасаған нәрселермен қарсы алуға тырысамыз. Аластау болады үйде. Үйді тазартамыз, өзіміз моншаға барамыз кәдімгідей. Бір жаңа бірдеңе сатып аламыз. Бірімізді біріміз құттықтаймыз. Міндетті түрде жаңағы онлайнмен болса да құттықтап осылай қарсы аламыз. Сосын үлкен кісіні шақырып жібереміз, бел көтерер. Бата аламыз одан.
сыйлық береміз да бір-бірімізге дегендей. Сонда енді жанұялық деңгейде солай. Қазір мынау енді экономикалық жағдай бар, әлеуметтік жағдай бар. Мынау пандемия бар, соның бәрі шектеп тұрса ғой. Жалпы оның қызығы халықпен бірге мерекелеуде ғой. Бір жанұя бір отбасы іштен шеше алмайды. Түсінікті, Серік аға, жаңа өз сөзіңізде көрсі мерекесіне де қатысты айттыңыз. Амал мерекесі болмаған деп. Я осын ашып кетейікші. Себебі осыған мен талай жерде айтып жүрмін. Біріншіден амал деген қазіргі Наурыз деп жүрмін ғой, мартты. Март айының аты Наурыз емес. Амал болған. Амал деп атаған. Айдың аты? Иә. Себебі ол амал, хамал деген жұлдыз, 99 жұлдызындағы зодиагындағы сол соған қозғалмайтын жұлдыз. Күн соған осы кезде беттесе дегенде жерден қарағанда екеуі беттесіп кеткендей көріскендей болады. Оны ертедегі жұлдызшылар соны байқаған. Мен ойлаймын, көрісу ғұрпы содан шықты деп. Бірақ көрісу 14-ні мына айдың жаңарғанында көріседі екен. Жылдың жаңарғанында көріседі екен. Тек қана Наурызға қатысты емес екен. Сосын біздің азамдар айтады, біздің ауылда ондай жоқ, біздің аймақта ондай көрісу жоқ деп. Кешіріңіз, Абайдың өлеңінде бар, жазғытұрғы өлеңінде. Қырдағы ел ойдағы елмен араласып, күлімдесіп, көрісіп, құшақтасып дейді. Ахмет Байтұрсынұлының өлеңінде бар көрісу. Оның барлығы батыста болмаған. Иә. Фольклорда бар, тарихта бар. Тіпті 13-ші ғасырда Дели Султанатын құрған қыпшақтарда көрісу көріскен. Олар ай жаңарғанда, олар мұсылмандар, ай жаңарғанда көрісіп жатыр. Яғни, бұл біздің бірнеше мың жылдық тарихы бар көрісу. Одан басқа Алматының 170 шақырым жерде солтүстік батыста табылған петроглиф бар. Сонда Әңгір мен Тәңір деген құдірет екеуі бір-біріне қарап құшағын жайып көрісіп тұр бұлай. Оның барлығын дәлелдеп тастадық. Артефакты жетеді, тарихи дәйектер көп, тырп ете алмайсыз. Және Наурыздың болмысы, мазмұны, жаңағы атрибуттары өте көп. Бірақ соның бәрін орын-орнына қойғанда әдемі нәрсе шығады. Өле Серік аға, сұхбатымызды қорытындылай келе, жаңа Қазақстанның Наурызы қандай болу керек сол? Биыл басталу керек еді сол. Барыс жылы міне 14-іне кірді, 90 күн көктен басталды. Қазақ жылды 90 күнге бөлген, 4-90-ға. Жыл 90 дейді, қазір жыл келіп жатыр. Жыл 90, от 90 жаз айы, немесе жаз 90. Күз 90, жел 90. Төртеуі 4 стихияға, 4 дүлейге. Көктем суға, жаз отқа, күз топыраққа, қыс ауаға қызмет етеді. 90 күн. 5 күн артық қалады, 365 қонақ деп атаған. Қазекең деген күнтізбені өте жақсы білген. 14-ші Наурыз мүшелдік жылбасы деп аталу керек ресми. Солай президент Тоқаев мырза указымен, жарлығымен солай бекітсе, 23-ндегі өтірік демалысты 14-іне ауыстырса, керемет нәрсе шығады. Және де жаңа Қазақстан жаңа жылдан осылай басталғанда тіпті керемет болады. Көрдіңіз бе? Енді қазір бұл тірі мереке, ана батыстағы 14-іне көрісіп мерекелеп жатқан. Ол тірі, ұмытылмаған 21-22-сіне деп ресми түрде жаңағы солай шығар жібердік. Енді екеуін қосу керек. Біреулер айтады, күн мен түннің теңескені жаңа жыл дейді. Жаңа жылды күн мен түннің теңескеніне еш жерде айтылмайды. Фольклордың бәрінде көктеммен нетеді. Көктемнің 14-іне кіреді. Бірақ күн мен түннің теңесі осының соңғы түйіні осы жыл Наурыз мерекесінің. Кімнің? Мәшһүр Жүсіп Көпеев атамыздың 8-ші томында Бұқараға барған, ол кісі оқыған, сонда 8 күн ресми мерекеге қатысқан. Қазіргіше 14 мен 21-нің арасында болған. Сосын бір ай қарапайым халық мерекелеген ол кезде. Дәл қазір сондай жағдай ғой енді. Солай жасауға болады. 9 күн бізде 9 деген жалпы Тәңірдің жаратушының Алла Тағаланың цифрлық таңбасы. 9. 7 жетілуші, кемелденуші адамға тән. Тамаша. Серік аға, шыны керек, сүбелі сұхбатқа рахмет. Аға, осы сәтті пайдалана отырып, біздің көрермендерімізге өзіңіздің жылы лебіңізді айтыңыз. Құттықтап өтейін. Құрметті ағайындар, құрметті отандастар, құрметті халқымыз. Келіп жатқан мынау жаңа жыл, барыс жылы құтты болсын. Барыс жылы қаңтарда емес, осы Наурызда кіреді. Ескі жыл есіркеп, сиыр жылы, жаңа жылымыз жарылқасын. Бәрімізге құт кірсін, құт болсын. Жаңа Қазақстанымыз осы жаңа жылдан басталсын. Басталып та кетті, жаңалықтары, жақсылықтары көбейіп жатыр. Осы
лайым баянды болғай. Рахмет. Әумин, айтқаныңыз келсін. Осы тілегіңізге біз де қосыла отыра. Атылған ұсыныстарды, тұжырымдамағыдағы мәселелерді енді көретін адам көреді деген сеніммен біз сұхбатымызды аяқтаймыз. Қымбатты көрермен, ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Келесі эфирде қайта жүздескенше аман сау болайық.